2016 жылы облыс әкімшілігі мен даму қоры 1 миллиард теңге бөліп, жергілікті кәсіпкерлерге 8,5% несие беруге бәтуаласқан. Арада ұзақ уақыт өтпей-ақ келісімнің кемшін тұстары анықталды. Шарттағы қағида бойынша несиені тек индустриалды аймақта кәсібін ашатындар ғана ала алады. Осы жобалар тек қана индустриалды зонада болу керек. Онда банктер арқылы біз де ойлаймыз, кеңейтіп оны бүкіл оңтүстік Қазақстандағы жобаларды қарастыру керек. Сондай қаржыландыру бағыттары да шектелген. Аталмыш бағдарламада тек жеңіл өнеркәсіп түрлеріне ғана басымдық берілген. Я предлагаю, как вместе с вами, убрать вообще ограничения. Вот это, потому что есть вопрос энергетики, очень сильно ставится. Энергетикам хотят построить подстанцию, хотят рассевать линии электропередач, частники. А мы говорим, приоритет жоқ. Несие қайтарылмаса, халықты қаңғытып жіберетін банктерден ақпарат алу да қиын. Мәселен, мемлекеттік субсидияны кім алды, не ашты, жылдық салық төленді ме? Өкінішке орай, бақылау жоқ бұл бағытта. В конце года мы должны быть на столько процентов рабочие места выросло. Значит, автоматически сократилась безработица. Второе. Количество мало-среднего бизнеса, количество кооперативов. Все понятно. И сколько налогов платили. Все комплексно. Слой был говорит. Он и бары, и у вас одна копия, у нас одна копия. Копия должна быть. Вот. Все это вместе. Идет статистику. Статистика барғанда уже мынаны бәрі сол үшін көтерілу үшін. Өңірлік үйлестіру кеңесінде айтылған ұсыныстар тағы да пысықталып, қос тарап келісімге келсе, оңтүстік өндірісі бағдарламасының жаңа нұсқасы екі аптада жүзеге асады. Жұлдыз Жасұзақ, Руслан Насиров, Нар Ньюс.